Келер жылы шахарда дамытуға 45 миллиардқа жуы қаражат бөлінбек. Аталған қаржы 2023 жылмен салыстырғанда 9,3 миллиард тенгеге артық. Бұл туралы 2024-26 жылдарға арналған Тараз қаласының бюджетінің жобасын талқылауға арналған қоғамдық кеңесте айтылды. Сюжетке зер салыңыз. Алқалы жиында алдағы жылдарға арналған бюджеттік жоспар жан-жақты қаралды. Биылғы жылмен салыстырғанда шаһардың жаңа жылдағы кіріс көлемі ұлғаймақ. Есесіне атқаруға тиісті жұмыстар да көбеймек. 2024 жылға арналған қалалық бюджеттің кірістері, өзіндік кірістерінің болжамы 44,9 миллиард теңге көлемінде жоспарланып отыр. Немесе есепті жылмен салыстырғанда 9,3 миллиард теңгеге артып отыр. Оның ішінде салықтық түсімдер 27,5 миллиард теңге, салықтық емес түсімдер 427,848 мың теңге, және негізгі капитал салықтан түсетін түсімдер 17,2 миллиард теңге көлемінде жоспарланып отыр. Қаржыны тартумен қатар игеру де маңызды. Сондықтан бюджет жоспары нақты болғаны шарт. Жауаптылардың сөзінше келер жылы бір ғана қаланы абаттандыруға 3 миллиардқа жуық қаржы бөлінеді екен. Отырыста осындай қаржыға егілетін талдардың қараусыз қалатына тілге тиек еткендер бұл қомақты қаржының да желге ұшпауы керектігін айтты. Бюджетті қалыптастыратын кезде сол бәрін есептеп, учеттеп айтшы есеп. Көрдім ана ішінде керек жоқ нәрселер көп. Санитарлық тазалауға 1,5 миллиард ақша беріп жатсыздар. Жыл сайын бөлесіздер, 1,5 миллиардыңызды оны істеп жатқан бірақ мекеме, қалған 9-ы жеке. Осыларды есептеу керек шығар. Иә, кеңесте осы сияқты атқарылуға тиісті жұмыстар сараланды. Бастысы халықтың қамы деп қазынадан бөлінген қаржы ел үшін игілікке жұмсалса игі. Гүлзат Сейдуллақызы, Асылжан Шымкент, Айқын Ақпарат.